электр энергиясына артық ақша төлеген астаналықтарға қаражаты қайтарылатын болды бұл мәселені қалалық прокуратурадан уәкілетті органдардың қызметкерлері әкімдікпен қызмет көрсетуші компания өкілдері талқылады тексеру кезінде тұтынылған электр энергиясының көлемі дұрыс есептелмегені және тұрғындарға орташа тәуліктік көлем жіберілгені анықталған қазір ондаған мың абонент үшін қуат көлемі қайта есептеледі есептеліп жатыр түзету жұмыстары прокуратураның бақылауында болашақта электр энергиясы үшін артық артықтөл есептелсе кез келген абонент табиғи монополияларды реттеу органына жүгіне алады